Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, студияда журналист Әсел Салимова. Бүгінгі бағдарламамыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің фтизиатрия және дерматовенерология кафедрасының ассистенті Жарасова Жадыра Назарқызы. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Жадыра Назарқызы, бүгін халықаралық псориаз күні екенін білеміз. Қазір псориаздың созылмалы тері ауруы екені де бұрыннан анық. Осы псориаз ауруы туралы, оның шығу себептері, қалай анықтауға болады теріге шыққан жағдайда осы туралы біздің тұрғындарымызға, көрермендерімізге айтып берсеңіз. Мынау жылма-жыл осыны 29 қазан айында біздер деген псориаз, халықаралық псориаз күні болғаннан кейін біздің негізгі кафедрамыз тері венерологиялық диспансерінің базасында орналасуына байланысты бүгінгі күні біздерде ашық есік жарияланған. Оның ішінде қазір мысалы біздерде со кафедра болуына байланысты, онда бізде доцент профессорларымыз бар, медицина ғылымының кандидаты дегенде оларға да келіп кеңес алам десе, біздер деген жаңағы кеңестер береміз. Сондықтан да бұл псориаз деген бұл ең бір өзі кеңінен тараған ауру. Псориаз деген барлық жаста кездеседі. Бұның өзі негізінен басталған кезде морфологиялық элементі түйіншекті бөртпе болып басталады, үстінде қабыршақтануымен жүретін созылмалы тері ауруы. Бұл псориазбен барлық расалар ауырады. Негізінен псориаздың өзі түпкілікті шешілмеген. Бірақ дегенмен де атақты ғылыми қайраткерлері әлі ізденісте, түпкілікті шешілмегенмен де бұл псориаздың өзінің бірнеше теориялары бар. Ол теориялардың өзі бірінші нейрогенді теория дейді, неврогенді теория, сосын нейроаллергиялық теория. Соның ішінде осы псориазда біздегі ең әйгілі теория ол тұқым қолайтын теория. Өткен себебі тұқым қолайтын дейтін себебім, егер псориаздың өзі, егер мына отбасында ата-анасының екеуі де ауыратын болса, балаларында 81%-ға дейін кездеседі. Ал егер ата-анасының біреуі ауыратын болса, я мамасы, я папасы, балаларында 61%-ға дейін кездеседі. А бұл псориаздың өзі егер тұқымында папасы да, мамасы да ауырмаған жағдайда да, бұл 15-20%-ға дейін кездеседі псориаз. Бұл псориаздың өзі, жаңа айтып кеттім, созылмалы тері ауруы. Бұның негізгі морфологиялық элементі түйіншек. Бұның өзінің біздерде тер ауруларында өзінің сүйікті шығатын орындары болады. Ол қай жерден басталады? Басталған кезде мына шынтақ дізе буындарында басталады. Соның жазғыш беткейлерінде. Сондықтан да менің жаңа айтатыным, бұл псориаз деген өзі бұл қабыршақты теміретке деп аталып келді. Бірақ біздер қазір бұны 1840 жылы сол автор Гебра псориаз деп ат қойғаннан бері біз псориаз деп атап келатырмыз. Бұл псориаз дейтініміз ол жаңа түйіншекті элемент қызарып басталады. Соның үстінде үсті ақ күміс қабыршақпен қапталып тұрады. Ол қабыршақтар өзінен өзі түлеп түседі. Соның ең басталу себебінің бірі шынтаққа дізеге шығады. Шынтаққа дізеге шыққан кезде ол түйіншектердің үсті қабыршақталып тұрады да, соны көрген кезде мысалы дер кезінде дәрігер дерматологтың қабылдауына келу керек те, солардың кеңесіне жүгіну керек деп мен солай жақсы мен не бере аламын деген кеңес бере аламын. Осы псориаздың мысалы бірнеше түрлері болады деп естідік, иә? Осы түрлеріне тоқталып өтсеңіз, және балаларда жиі кездесе ме, ересектерде ме, осы жас деңгейлеріне тоқталып өтсеңіз қалай өте? Псориаздың егер жас деңгейіне келетін болсақ, мен жаңа басында айтып кеттім, бұны мен бұл жаңа бала жастан бастап үлкен жастарда да бәрінде кездесе береді. Сондықтан бұнымен бүкіл расалар ауырады дедім. Өйткен себебі псориаздың қазір бұның күрт өсуінің өзі балаларда да көп болып тұр, әсіресе қыз балаларда көп болып тұр. Сондықтан да менің айтатыным, ол балаларда пайда болған кезде оның мамасы, ата-анасы көрген бойда бірден дәрігердің несіне, қабылдауына, кеңесіне жүгінгенін жөндеймін. Өткен себебі бұл псориаз басталған кезде бірінші шынтақтан басталады. Сондықтан да біздердің бұл айтатын, менің бір айта кететінім, бұл псориаз
өзі себептен себепсіз шыға береді. Ол кез келген жерден шығу мүмкін. Бірақ басталғанда бірінші шынтақтан, тізеден басталған кезде, элементтерін көрген кезде, дер кезінде дәрігерге келсе, оны емдеп тоқтатуға да болады. Өйткен себебі, не себепті оның клиникасын, мысалы, шынтақ аймағында көрген кезде, оның сол элементтердің қасында кезекші тостағаншалар болады, дежурный бляшки дейді. Егер де, мысалы, ол дәрігердің несіне қабылдауына келмей, мысалы, бір қандай бір жағдайларда майларды тағайындап жағатын болса, ол сол жаңа қасында тұрған кезекші тостағаншаға тиіп кететін болса, ол өршіп денеге бастың шашты бөлігіне дейін кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан дер кезінде келген кезде, сосын жаңа өзіңіз айтқандай, иә, бұның түрлері бар. Бұлар басталған кезде мына түйіншектер өте ұсақ болып басталады. Олардың миллиарлы, нумулярлы, лентикулярлы түрлері бар. Сондықтан ол элементтерді үдетпей уақытында дер кезінде келу керек. Бұлар өзі ұсақ ошақты болып басталады. Жайылмалы псориаз деген бар. Жайылмалы псориаз дегенде уже бүкіл бастың шашты бөлігі денесінде, дененің бүкіл денесінде, екі қапталы бөлігінде, сосын білек, балтыр аймақтарында орналасады. Енді айта қойыңызшы, осы аурудың алдын алу үшін не істеу керек? Тітіркеніп тұрған теріні тітіркендірмеу керек, әрі қарай күтім керек, сосын тағам күтім, диета мықты керек бұнда деген. Бұнда деген қақталған тамақтарды жеуге болмайды, ащы тамақтарды жеуге болмайды, тәтті тамақтарды жеуге болмайды. Сосын кішкене судан қашып жүру керек. Бізде теріге қандай жағдайда да бөртпелер шыққан кезде, мысалы, су тисе, кейде судың өзі өршіп тұрып тұрады. Жақсы. Жадыра Назарқызы, біздің бағдарламамызға келіп, тұшымда ақпарат бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, біздің эфирлік уақытымыз осымен тамам. Бүгін бізде қонақта болған Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің фтизиатрия және дерматовенерология кафедрасының ассистенті Жарасова Жадыра Назарқызы болды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Сау.